Бүгінгі дәрістің тақырыбы опиаттар мен каннабиноидтарды, биологиялық психотроптарды, химия-токсикологиялық талдау. Басқа да есірткілік және психотропты заттар. Химия-токсикологиялық талдауды токсикоманияны шақыратын есірткі және токсикалық отты заттардың биологиялық объекттер болып келесі биосифтар табылады. Зәр, қан, плазма, сарысу, слеки және жұлындылар. Қан құрамынан алкоголь барбитураттарды 1-4 бензодиазепин туындыларын, метаколонды, мепроматты анықтайды. Ал зәрде фенотиазиндерді, трициклді антидепрессанттарды, опиалкалоидтарын, амфетаминдерді және басқа қосылыстарды, жұлындыларды гашиш компоненттерін анықтайды. Кез келген талдауды жүргізу кезінде қателіктер көзі болып, мына келесі заттар болуы мүмкін. Бірінші, сынаманы таңдау, екінші, сақтау әдістері, үшінші, үлгіні дайындау, төртінші, эксперименттің техникасы, бесінші, химик-токсикологты алдын ала ескерту. Сынаманы таңдау ережелер және қауіпсіздік шаралары. Анализ нәтижелеріне әртүрлі факторлар, таңдамалар және сынамалар әсер етеді. Әрбір тексерілетін науқастың жасы, жынысы, дәрі-дәрмектерді қолдану түрлері, алкоголь, кофе, шай, темекі шегу әсер етеді. Бұл факторлар тек фондық қосылыстарға емес, сонымен қатар талданатын заттардың метаболизм жылдамдығына және ағзадағы биологиялық сұйықтықтардың концентрациясына да әсер етеді. Құрамында есірткілік заттар бар объекттер бұл жалпы жануар текті заттардың ішінде қан, сыворотка, зәр, слеке, сондай ақ әртүрлі сұйықтықтар, ауыз қуысын, ауызды шайғанда, қолдың жұлындысы, асқазан, ішек жолдарындағы шаш, тырнақ, тін, ішкі ағзалар болып табылатын болса, өсімдік тектілігі мак, опий, опиаттар, конопля, кока жапырақтары, темекі, шай, кофелер жатылады. Сондай ақ дәрілік заттардың ішіндегі жалпы ұнтақтар, таблеткалар, инъекциялық ерітінділер, дәрілік қалыптар, басқа да өнімдерге жатқызылатын бұл героин препараттар, канаплерді атауымызға болады. Сондай ақ тағам қалдықтар, белгісіз оларды. Бұл есірткілік заттар бар объектілер болып табылады. Каннабиноидтар, марихуана, гашиш, гашиш майын атайтын болса, бұл транс-тетрагидрокарбаноидтар. Каннабино, каннабидиол, ТГК шығын атауымызға болады. Амфетаминдер, фенилалкиламиндер. Фенилалкиламиндердің ішінде амфетамин, метамфетамин, эфедрин, эфедрон атауымызға болады. Басқаларға бұл кокаин, барбитураттар, 1-4 бензодиазепиндер, галлюциноген алкоголь, ұшқыш еркіштер, ПККМ, есірткі заттар тізіміне енген жай заттарды басқа заттар тобына жатқызуымызға болады. Опиаттар мен опиоидтар. Опиум, омнапон, морфин, кодеин, наркотин, неопин. Жартылай синтетикалық заттар бұлар героин, этилморфин, дианин, гидроморфин, бипропионорфин, промедол, фентанил, просидол, трамадол, эстацин, дипидолдар жатқызылады. Морфин, кодеин, героинге жалпы формуласы арқылы көрімізге болады. Формуласы жалпы ұқсас болып келеді. SH топтармен және SH СО топтар болуымен ерекшеленеді. Морфинде гидроксотоптарын болуымен ерекшеленсе, мұнда кодеинде бір гидроксо және ашыш суол топтарын болуымен. Морфиннің метаболизмі. Морфиннің метаболизмі норморфин атауымызға болады. Норморфин глюкуронитті атауымызға болады. Морфин N-оксид атауымызға болады.
Морфин 3-6 глюкуронит татамызға болады. Морфин 3 глюкуронит татамызға болады. Морфин 6 сульфатты, морфин 6 глюкуронит татамызға болады. Бұл жалпы морфиннің метаболизмі. Келесі кодеиннің метаболизмі. Кодеиннің метаболизміне жатқызамыз. Морфин, үш глюкуронит жатқызамыз, норморфин жатқызамыз, гидрокодон жатқызамыз, кодеин 6 глюкуронит жатқызамыз, морфин және норкодеинді. Кодеиннің метаболизм ретіне қарастырамыз. Келесі героиннің метаболизмі. Героин, диацетил, морфин, ДАМ. Морфин, морфин, үш глюкуронит, норморфин, 6 моноацетил морфин, 6 мам, деп аталады. 6 мам, үш глюкуронит, морфин, 3-6 диглюкуронит. Ноль пять ноль набор нормальда, то с кошку ярким снегом морфином ультракрупным спектром. Морфином ультракрупным спектром, и кружки все нанометры. С арнакисарго, зерти уже мусда, на те же берем воды. Лямбада нанометр, и кружки все жирки допустили. Спектр жутлой мамы пик. И кушать их 7 детей. 0,5 набор нормально, то скушал ертный снеге. Морфинный метаболит тернекелет мусак. Морфин аж глюкуронит. Морфин аж глюкуронит. Морфин алта глюкуронит. Аж алта. Аж алта жадайда. Кокаин. Это аналогы кокаина ультракрупным спектра. Спектр жилу айман байхағанысы 280-ге жоп лямбада. 280 нанометрде. Это аналогы кокаина ультракрупным спектра көрсетіледі. Жиі қолданылатын есірткі және психотропты заттар. Заттарға біз психостимуляторлар жатқызуымызға болады. Оның ішінде амфетамин, МДМА, экстазиді атап кетуімізге болады, метамфетамин, кокаин, кокаин, бензоилканин, метаболизм атауымызға болады. Сондай-ақ барбитураттар қысқа мерзімде әсер ететін циклобарбитал атауымызға болады. Орта мерзімде әсер ететін пентабарбитал атауымызға болады. Асерету ұзақтығы фенобарбиталда тап кетігімізге болады. Бензодиазепин туындыларын ішіндегі қысқа мерзімде әсер ететін триазоламда тап кетуге болады. Темазепамда тап кетуге болады. Хлордиазепоксид орта әсердегі. Ұзақ әсер ететін диазепам, нитразепамда тап кетуге болады. Сондай-ақ опиаттардың ішіндегі метадон. Метадон, кодеин, морфин, морфин глюкуронида, кодеин глюкуронид, пропоксифенон, норпропоксифен, дигидрокодеин, бупренорфин, бупренорфинның қосылыстарына тауымызға болады. Каннабиноидтарға марихуана және гашиш жатқызуымызға болады. Бір реттік қолданылуын байланысты. Жиілігі орташа болып табылатын, сосын күнделікті қолданатын, және ұзақ мерзімде қолданатын каннабиноидтарды. Марихуана гашиштерді табылатын болады. Басқа да метаквалон, пенициклидин, диэтиламид, лизерген қышқылы есідін, және клофелинді табылатын болады. Бұл осы жиі қолданатын есірткі және психотропты заттардың сондай-ақ уақыт мүмкіндіктері. Шығарылу мүмкіндігін көрсететін болса,
амфетамин 2-3 сутканың ішінде, 2-3 тәулікте, МДМА, экстази 30-48 сағаттың ішінде, метамфетамин 48 сағатта, кокаин 6-8 сағатта, кокаин бензоэпоканинің метаболиттері 2-3 тәулік ішінде шығарылатын. Мұнда жалпы кестеден көруімізге болады. Бұл кесте токсикологиялық химия кітабы автор Калентина Геатар Москва баспасына 2008 жылға шыққан кітаптан осы мәліметтерді алып көруімізге болады. Есірткілік заттарды анықтайтын әдістердің халықаралық классификациясы. Халықаралық классификациясы, яғни жіктелу бойынша жалпы үш категорияға А, Б және В категориясына бөлінеді. А категориясына жатқызылатын масс спектрометрия әдістерін, экоспектрометрия әдістерін, магнитті резонанс ядерлы спектрометрия әдістерін атауымызға болады. В категориясына келетін болсақ, жұқа қабатты хроматография әдістері, микрокристаллоскопиялық тесттерді атап кетуімізге болады. Газ хроматография әдістері В категориясына жатқызылады. Сұйық хроматография әдістері жатқызылады В категориясына. Спектрометрия, ионды жылжымалы спектрометрия әдістері, капиллярлы электрофорез әдістері. Сосын кейбір канапляушының фармакогностикалық макро және микро зерттеу әдістері канапляушының осы Б категориясына жатқызылуға болады. Сондай-ақ В категориясына түрлі түсті тесттерді, иммунохимиялық әдістерді, сондай-ақ балқу температурасын анықтайтын әдістер, ультра күлгін спектроскопия әдістері және флюоресценция өлшеу әдістері жатқызылады. Бұл есірткілік заттарды анықтайтын әдістердің халықаралық жіктелу классификациясы. Арнайы кесте токсикологиялық химия кітабына Калентинаның Геатар Москва баспасына 2008 жылы шыққан кітаптан алынған. Тері, шаш және тырнақ үлгілерінен есірткі заттарын анықтау. Жалпы терінің беткі қабаты, тырнақ, шаш та көп рек жиналатын. Сонымен қатар шаш пен тырнақтың ішкі аумақтарын атап кетуге болады. Тазалау кезінде шаш, тырнақтың беткі компоненттерден кейбір талдауды одан әрі теріс кедергі жүргізетін жағдайлар болып жатады. Сондай-ақ шаштарға химиялық өңдеу жұмыстарын жүргізген жағдайда. Мысалы, боялған шаштарды зерттеу жұмысын химиотоксикологиялық зерттеуде шаштардың боялғандығы бізге кері әсерін тигізіп жатады. Уытты заттарды анықтау. Сол үшін шашты сынаманы алған жағдайда бастың құйқасына жақын жерден шаш кесіліп алынады. Газ хроматография, масс спектрометрия әдістерін атап кетуге болады осы зерттеу кездегі. Химиялық талдау кездегі иммунохроматографиялық әдістерді, жұқа қабатты хроматография әдістерін осы сынамаларды зерттеу кезінде алынатын. Экстракция әдістерінің ішіндегі иммунофлюоресцент әдістерді атап кетуге болады. Жұқа қабатты хроматография әдістерін, газ немесе жоғарғы эффективті сұйық хроматография әдістерін атауымызға болады. Бұл шаштың, тырнақтың зерттеу кезінде жүргізілетін әдістер. Яғни есірткілік заттарды анықтау кездегі экстракция әдістерінде қолданатын әдістер. Опий мақтың басын кесіп алу арқылы алынатын табиғи өнім. Кесілген жерден аққан шырыны жинап кептіреміз. Осыдан опий шырыны немесе шит опий алынады. Мақ шөптерінен концентрлі экстракт және алкалоидтар алуға қолданылады. Ал опиаттар дегеніміз бұл морфиннің химиялық құрылысына ұқсас заттар. Опиоидтар химиялық құрылысы басқа, бірақ адамға морфин тәрізді әсер көрсететін заттар. Бірдей рецепторларға әсер етеді. Опиаттардың көрсетілген классификациясына сәйкес заңсыз айналымда тие жиі таралатын морфин, кодеин, есірткі заттар жатады. Сонымен қатар олардың жартылай синтетикалық аналогтары бар.
героин, диацетилморфин, ДАМ. Және оның негізгі метаболиті 6 моноацетилморфин. 6 маңды жатқызуға болады. Марихуана құрамында белсенді заттары 13-15% болады. Өсімдіктің жоғарғы бөлігі. Жапырақтар мен гүлдерінің ұсақталған және кептірілген бөліктерін атап кетеміз. Гашиш белгілі бір вегетация периоды кезінде каннабистен бөлінетін жасыл, күңгірт қоңыр немесе қара түсті шайыр. Негізгі психобелсенді заты тетрагидроканнабиолды атап кетеміз. 2%-ке жоқ, кейде бұл 9-10%-ға дейін жетуі мүмкін. Гашиш майы өсімдік материалының немесе құрамында 10-60%-ға дейін кездесетін психобелсенді заты бар. Каннабис шайырының концентрлі сұр, қара, сұйық және тұтқыр экстракты бар. Темекі шегу кезінде каннабиноидтар бірнеше минут ішінде сіңіріледі. Қанда каннабиноидтар және D9 ТГК 5-30 минуттан кейін максимумға жетеді. Белсенді метаболизмде және тіндерде таралуына байланысты қандағы концентрациясы төмендейді. Бауырда және басқа тіндерде депонирленуі, каннабиноидтарды ішке қабылдағанда сіңірілуі баяу, 1,5-3 сағатқа дейін қандағы концентрациясы максимумға жетеді. Каннабиноид топтарының есірткілік заттары. Кокаинның синтетикалық алмастырғыштары. Новокаин, сүз кристалдар және ақ кристалды ұнтақ. Новокаинамид ақ немесе азап кремді реңкпен ақ кристалды ұнтақ. Хлороформда аз ерейді және эфирде практикалық тұрғыда ермейді. Органикалық ерітінділермен сулы сілтілі ерітінділерден экстрагерленеді. Алмастырылмайтын бастапқы хош есті аминдер тобына ие. Мына заттарды түзеді. Азобояу шифт негіздерін, альдегидтермен, хлороформ және натрий гидроксиді спирт ерітіндісімен, изонитрилдер, олардың жүрек айнытатын иісі бар. Осы заттарды түзеді. Новокаин хош есті аминдер тобының тотығуына байланысты. Түссіз тотығу өнімдерінің пайда болуы, калий перманганатының ерітіндісін ағыртады. Новокаинамидтің новокаиннен айырмашылығы аммиак ванадатымен концентрлік күкірт қышқылы қыздырылған кезде шие қызыл түске ие болады. Токсикологиялық мәні. Новокаинмен улану оның медициналық мақсатта қолданылуымен ғана байланысты артық дозаланғанда төзбеушілік пайда болады. Адам ағзасында енгізгенде ол тез қанға енеді және 24 сағаттың ішінде есеппен шығарылады. 2%-ға жуығы өзгермейді. 90%-ы метаболиттер гидролиз өнімі ретінде шығарылады. Параамино-бензол қышқылы аздап ацетилденген және диэтил аминоэтанол болып табылады. Бұл жалпы токсикологиялық мәні. Новокаинамид олы дозада калий иондарының мембраналық өткізгіштігінің тежелуіне, деполяризация және жүректегі өткізгіштігінің нашарлауына, ауыр коллапстың дамуына алып келеді. Жалпы каннаблияның историясы тарихына келетін болса, ол ерте кезден бастап адам өмір сүру кезінің ерте кезеңінде дайындалған. Гашиш бұл Сібір Қытай кезінде 5000-6000 жыл бұрын өсіріле бастаған шикізат ретінде. Және ол өсірілгенде бұл арнайы текстиль өнімдерін жасау кезінде пайдаланған. Біздің ерамызға дейінгі жүз жылдықтың алдында қытайларда алғаш рет өнімдерін, қағаз өнімдерін осы каннаблиядан алған болады. Сол жүз жыл бұрынғы алынған қытайлықтармен осы дәндердің мәдениеті алынған болады. Еуропаға келетін болса, бұл каннаблияны 1800 жылдар бұрын біздің ерамызға дейінгі Қара теңіз жағалауына және Орта Азия кезінде, Сирия, Египет және Африкада бұл өсімдікті
14-15 ғасырда конопля. Тұзды сумен экстракциялау. Және Америкада конопля 16 ғасырда. Кейінгі кезде осы 19-20 ғасырда химия өнеркәсібінің дамуына байланысты тоқтатыла бастаған. Конопляны енгізу, өсіру жұмыстары. Канабис. Өсімдік шикізаты ол канабис. Канабис индика. Өсімдік кең таралған өсімдік. Тропикалық аумақтарда, жер шарында кең таралған өсімдіктердің бірі болып табылады. Мәдени өсіру ол канабис. Солтүстік және оңтүстік Америкада, Кариб бассейндерінде, Африкада және оңтүстік Шығыс Азияда. Бұл заңсыз айналымдағы материал әртүрлі мемлекеттерде, барлық әртүрлі мемлекеттердің әрбір аудандарында заңсыз айналымға тыйым салынады. Аталық және аналық өсімдіктері конопляны. Канабистің химиялық құрамына келетін болсақ, канабиноидтар бұл 70 түрлі заттың. Құрамында азоты бар заттар 20 түрлі заттардың болуы, амин қышқылдардың 18 түрлі заттың, ақуыздар, гликопротеиндер және энзимдер 9 түрлі, қант және оған ұқсас заттардың 34 түрлі заттардың болуы, көмірсутектердің 50 түрлі заттардың, жай спирттердің 7 түрлі, жай альдегидтердің 12 түрлі заттары, жай кетондардың 13 түрлі заттары, жай қышқылдардың 20 түрлі заттары, май қышқылдардың 12 түрлі заттары, сондай ақ жай эфирлер мен лактондардың 13 түрлі, терпендердің 103 түрлі, стероидтардың 11 түрлі. Канабиноидты емес фенолдардың 16 түрлі, флавоноидты гликозидтердің 19 түрлі. Бұл канабистің химиялық құрамына келетін болсақ. Есірткілік зат канапля. Марихуана бұл жаңа жоғарыда атап кеткенде. Гашиш, гашиш майлары келтірілген. Канабиноидтар тобын құрайтын негізгі қосылыстар. Тетрагидроканабинол, канабинол, канабидиол, тетрагидроканабиварин, канабидиварин, канабиварин. 70-тен астам қосылыстар осы топты құрайды. Тетрагидрокарбанабинол, ТГК, психоактивті белсенді қасиетке ие заттар табады. 8 тетрагидроканабинол жаңадан алынған материалда табылмайды. Канабинол КБН, ТГК қарағанда ол 10 есе аз белсенді болып табылады. Канабидиол КБД психоактивті емес, шикізат түріне байланысты болып келеді. Канабидиварин, канабиварин, канабихромин, канабитикол және ТГК бутилдік аналогтар. Тетрагидроканабинолдың ТГК-ның изомерлері. Негізгі әсер ететін заттар келтірген. Канабиноидтың КБН негізгі әсер ететін заттар. Негізінен бұл өсімдіктік заттар, өсімдіктегі заттардың ішінде катаболизм процесіне қатысады. Канабидиол. Канабидиолдың негізгі әсер ететін заттар. Әсер етуі марихуана қоздырғышы және седативті әсерге жоғарғы дозаларда галлюциногендік әсермен толықтырылады.
шегу кезінде биожетімділігі 5-50 пайызға дейін. Липопротеиндермен байланысты 97%. Каннабис бірінші кезекте жүйке жүйесіндегі бас миының қорасына әсер ету. Өте белсенді зат, канаплиан өте белсенді зат болып табылады. ТГК онда әртүрлі жасуша рецепторлармен бас миында әсер ету. Сосын қан арқылы миға тез жеткізіледі. ТКК бұл гашиште, марихуанада өте белсенді зат болып табылады. Бас миының қорасының нервтік жасушалары келтірген. ТКК рецепторлармен әсер ету. ТКК-ның метаболизмі. Бауыр микросомаларында көбінесе жинақталады. Гидроксил деген белсенді зат немесе метаболит ретінде шығарылады. Негізгі метаболизмі белсенді 11-OH ТКК болып табылады. Көбінесе зәрден шығарылады, метаболизм зәрде ТГК СОАШ болып табылады. Пероральді қабылдаған жағдайда, қан плазмасында негізгі үлгі ретінде, глюкоранидтермен қышқыл метаболиттер ретінде шығарылады. Шегу жағдайында ішке енгізілген жағдайда қан арқылы қышқылды метаболитін түзілігі. Зәрде 15 нанограмм миллилитрде табылады. Марихуана үлгіні алғанға дейін 6 сағаттың ішінде анықталады. Канапляның наркотикалық дозалары. Ең кіші минималды дозасы ТГК-ның 5 миллиграмм. Эффективті аральды дозасы 20 миллиграмм, 250 миллиграмм. Эффективті дозасы шегу кезінде 25-50 килограммға. Жалпы наркотикалық есірткілік сигареттер, темекілер бар 300-750 миллиграмм марихуана. ТГК құрамында 15% және соңғы уақытта 40%-ға дейін шығады. Тәуліктік дозасы 2 темек болып табылады. ТГК-ның таралуы және сіңірілуі. 90-95% бұл адсорбцияны түгелдей пероральды. Жүйелік қан айналымда 10-20% мөлшерде липофильдік. ТКК-ның метаболиттері таралу тез, зәрде тез анықталады. ТКК-ның бөлінуі және негізгі метаболиттері ағзадан фекалиямен және зәрмен шығарылады. Сондықтан осы дозаны шығарылуы 72 сағаттың ішінде фекалиямен 10-15 пайызы зәрмен шығарылады. 5%-ға дейінгі дозасы өзгертілмеген жағдайда фекалиямен шығарылады. Бір реттік доза қабылдаған жағдайда концентрациясы метаболиттер ТГК-сы зәрде 5 аптаның ішінде көрінеді. Гашиш эманиямен зардап шегетін адамдар. Олардың сыртқы келбетінде өзіне тән түрі бар. Беттері сұр, жасыл түсті болып келеді. Терісі өрескел, әжімдермен жабылған, шаштары, тырнақтары сынғыш, тіс шегілер, гашиштік әлсіз, есіздіктің туындауы бұл гашиш эманиямен зардап шегетін адамдарға тән қасиет.
кардиомиопатия, токсикалық гепатоз, және созылмалы бүйрек жеткіліксіздігі дамиды. Гашиштің әрекеті жан жақты болып табылады. Және бұлшықеттің тұрысы, спазм, эйфория, және анергезия мен психикалық және мотор қозу белгілерінің үйлесімімен тұрады. Эйфория жиі эротикалық галлюцинациямен жүріп тұрады. Симптомдарына келетін болсақ, ауыз қуысының құрғауы, қатты шөлдеу, волчий аппетит дейміз ғой, қасқыр тәбеті болуы, бас ауруы, бас айналуы, құлақтар шудың пайда болуы, ыстықтау, салқындау, қозған күйде болу, сандырақтау, галлюцинация, көз қарашығының кеңеюі, пульстің жиілеуі, ұйқышылдық, тыныс алу тарылу мен тыныс алудың қысқаруы, тамырлы тонның құлдырауы, коллапс, бұл жалпы симптомдарына жатады. Зерттеу әдістеріне келетін болсақ, каннабиноидтарды талдауда қолданатын биологиялық объектілер ретінде зәр алынады, қан, сілекей, жуындылар, шаштар, тер, тыныс алғанда шығарылатын ауа арена. Ол каннабиноидтарды талдауда қолданатын биологиялық объекттер. ТГК-ны экстракция және олардың метаболиттері. Гидролиз және экстракция ТГК. Қан плазмасы зерттеуге алынады. Ацетонитрил, болмаса метанол, сол сияқты келесі экстракциялар толығымен жүргізіледі. Қышқыл метаболиттер тығыздан зәрде гликолиниттер түрінде және гидролизинді сілтілік ортада. Мысалға 100 мл, 6 мл натрий гидроксимен 2 мл зәрге қосыл арқылы гидролиздейді. 15 минуттың ішінде бөлме температурасында 5 минуттың ішінде 50 градус температурада жүргізіледі. Осындай түрлі гексан мен этилацетаттың 7:1 қатынасында жүргізілетін талдау жұмыстары бар. Типтік әдістер деп болады. Май тіндерінде шығаруы 80% болып табылады. Ол гидролиз және экстракция істейді, және метаболиттер. Сілтілік гидролизациясы 10 мл есеп пробиркаға орналастырылады. Хроматографиялық әдістерге арналған ішкі стандарт және 2 мл 10 нормальды натрий гидроксиді қосылады. 20 минуттық инкубация 50 градус температурада жүзеге асырылады. Бір рет 20 мл циклогексанның қоспасын этил ацетатымен 7:1 қатынасында экстрагерлеу. Газ хроматография, масс спектрометрия алдында негізгі және қоспалық компоненттердің тазалығы болып табылады. Сондай-ақ зерттеу әдістерінің бірі сұйық-сұйық экстракция. Гидролизден кейін салқындатылған үлгілер pH 2-ге, 2 нормальды хлорсутек және күкірт қышқылындан реттелмейді. Содан кейін бір рет 15 мл циклогексамен этил ацетаты 7:1 көлемде қоспасы 10 минут шайқап отырып аламыз. Органикалық фаза аз мөлшерде сусыз натрий сульфатының көмегімен сүзіледі. Сүзгі 5 мл экстракциямен жуылады және азот ағынында немесе ауада кебу үшін буландырылады. Құрғақ қалдықта 20 мл метанол немесе метанолдың қоспасында ацетонитрил 3:1 қатынасын қатты сілекілеу немесе ультрадыбыстың әсеріне еріктіледі. ТФЕ әдісі 3 мл метанолмен баяу бөлікпен сумен кондиционерленген бағаналы фазасы 18 мл. Құбыр шүмегі 10 мл бағана, 2 мл минутын гидролизденген үлгі бағана арқылы өткізіледі. 10 мл 0,1 нормальды тосқыш бұл немесе 25 мл фосфор қышқылымен 10% ацетонитрилге жолылады. Каннабиноидтарды 1 мл ацетонмен илюрлейді. Азот ағынымен буландырады. Құрғақ қалдық 100 метанолда ериді. Есірткіні қолданғандығын қолмен ауыз қуысы шайу кезінде оңайырақ дәлелдеуге болады. Қол және ауыз қуысының спиртті жуынан каннабиноидтар этил ацетатымен, гексанмен немесе мұнай эфирмен алынады.
Экстракт уланғаннан кейінгі түрлі түсті экспресс реакциялар үшін және жұқа қабатты хроматография қолданылады. Еркіштер жүйесіне келетін болса, система А және система В бөлінеді. Этилацит 12, метанол 5, концентрлі аммиак 1, су 0,5, 9 карбокси РФ көрсетіледі. Жұқа қабатты хроматографияда 35 мен 40 арасында. Бұл жүйесіне келетін болса, хлороформ 70, метанол 30, концентрлі аммиак 2 және РФ 9 карбокси жұқа қабатты хроматографияда 25-30 арасында көрсетіледі. Көрнекілік. Жалпы пластиналар анықтағанға дейін бөлме температурасында немесе аммиактың іздерін кетіру үшін 120 градус Цельсий температурасынан 10 минут ішінде кептіру керек. Бір күн жаңадан дайындалған көгілдір ВВ-дің 0,1% сулы ерітіндісімен жүзеге асырылады. Табақтың ортасы сілтілі болып өте маңызды болып табылады. Кейде диэтиламин бумен өңделеді. РФ мәні бұл қызғылт немесе қызғылт қызылдақ сәйкеске келеді. Хромогенді реакцияларды алкилотты спиртті шайындымен жүргізеді. Оған натрий сульфиді бірнеше тамшы хлороформ және 0,1 малялды натрий гидроксид ерітіндісімен күшті көгілдір В-тұзының қоспасы қосылады. Канабиноидтарды қатысуымен күлгін қызыл түс пайда болады. ТГК және оның метаболиттерін биологиялық сұйықтықтарды анықтау үшін иммунохимиялық әдістер қолданылады. Айқындау шегі шамамен 20 нанограмм миллилитр болды. Шаштарда ТГК аз жинақталуымен байланысты иммунохимиялық әдіспен анықтау қиынға соғады. Хроматомас спектрометрия олардың әртүрлі модификацияларында қалаулы болып табылады. ТГК метаболизмі, метил эфирі ТГК, ТГК қышқылы және диметил эфирі ТГК қышқылы. Ішкі стандарттар. Ішкі стандарттар сәйкес критерийлерге сәйкес келуі керек. Және канабиноидтарды зерттеу кезінде оларға сәйкес келетін. Канабинол, оксифенбутазол, кетапофен, газ хроматография, масс спектрометрия ұсынылатын диетерий аналогтар. Карбоксин, D3 немесе D6. Жоғарғы эффективті сүйхроматография үшін N. Хроматографиялық талапты газ хроматография, масс спектрометрия. Детектор МСД, бағана, кварцтық бағана 10М-30М. Қаптама, газ қоспа, температура, инжектор бағана, ішкі стандарт. ТГК, СОУАШ, туындыларын, иондарын. Негізгі сипаттамалар. Уақыт мезгіліне байланысты қатысты болып келеді. Хроматограммияны, капилляры колонкасы, температура колонкасы. Р1, Р2 қатысты уақыт ұстанымы, интенсивті иондар. Фенилатиламиндер. Дәл осы есірткі заттармен күресуге бағытталған халықаралық амфетаминдік жоба жасалынған. Олар жерасты өндірісінің кең таралған синтетикалық есірткілері болып табылуымен қатар айтарлықтай аймақтарды қамтыған. Ресейде көбінесе амфетаминдерін заңсыз өндірісі жүзеге асырылды. Әсіресе қолмен жасалатын жағдайда, бірақ кейбір аймақтарда жасырын лабораторияларда амфетамин синтезі туралы атап өтілген. Жасанды жасалған амфетаминдердің таралуы, олардың синтезінің қарапайымдылығымен және бастапқы реагенттердің қол жетімділігімен жеңілдейді. Олардың таза түрінде оқшалануы әдетте орындалмайды. Сондықтан сарапшылардың зерттеу объектілері болып, эфедрин және оның негізінде дайындалған препараттар, эфедрон, метамфетамин емес, бірақ амфетаминдер эфедрин қоспаларымен синтезі бар қолдан жасалған қоспалар болып табылады. Эфедрин 2 метиламин, 1 фенил, 1 пропанол. Эфедрин шөптерінен химиялық жолмен алу, бұл табиғи эфедрин, немесе химиялық синтетикалық эфедрин болып табылады. Нарықта жерасты табиғи эфедрин синтетикалық қарағанда көбірек
артықшылығы бар, өйткені олар организммен өзара әрекеттеседі. Эфедрин, эфедра шөбінен экстрагирленетін бір эфедрин болып табылады. Құрамында эфедрадан басқа Д псевдоэфедрин болады. Синтетикалық эфедрин рацемат Д1 болып табылады. Одан әрі қиыншылықты туғызатын изомерлерді бөлу қажет болып табылады. Отандық фармацевтикалық эфедрин 2 метиламин, 1 фенил, 1 пропанол. Гидрохлорид. Мына дәрілік препараттардың құрамында болады. Сулутан, бронхолидин, тиоэфедрин, және тағы басқа. Сондай-ақ таза препарат түрінде және сулы ерітінді ретінде шығарылады. Заңсыз өндірісте дайындалып қолданылатын түрі үшін эфедрин жасанды түрде эфедра шөптерінен оқшауландырылып бөлініп алынады. Алкалоид бүйіртүзбегінде молекулалық азоты бар. Алкалоид дегеніміз. Табиғи бір эфедрин түссіз кристалдар. Балқу температурасы 73-74 градус Цельсийде, қайнау температурасы 225 градус Цельсийде. Этанолда бірде бір ериді, суда, диэтилэфирінде және хлороформда ериді. Негіз бола отырып, қышқылдармен тұздар түзеді. Эфедринді оқшаулау. Сілтілі сулы ерітінділерде органикалық еткіштермен экстрагирленеді. Эфедринді оқшаулау. Химия-токсикологиялық зерттеуде негізгі объект болып зәр табылады. Зәрді натрий гидроксиді ерітіндісімен pH 12 болғанға дейін сілтілендіреді және натрий сульфатымен қанықтырады. Ал содан кейін хлороформмен 3 рет экстрагирленеді. Хлороформмен 3 қайта рет экстрагирленеді. Хлороформмен шайығында ол жүргізіледі. Натрий гидроксиді ерітіндісімен, яғни pH 12 болғанға дейін сілтілендіреміз, натрий сульфатымен қанықтырамыз. Хлороформмен 3 рет шайығында экстрагирлеу содан кейін жүргізіледі. Бұл эфедринді оқшаулауға тән. Эфедринді анықтау. Реакциялар ретінде мыс тұздармен және күкірт сутекпен. Мыс тұздарымен, күкірт сутекпен реакциялары жүргізіледі. 2,4 динитрохлоробензолмен жүргізіледі. Либерман реактивімен натрий нитриті концентрлі күкірт қышқылында сары түстің түзілуі пайда болады. Мыс сульфат ерітіндісімен натрий гидроксидінің қатысуымен көп түсті комплексті қосылыстардың түзілуі. Диэтил эфирмен реакциялық қоспаны араластырғанда эфир күлгін қызыл түсте, ал сулы көп түсін сақтап қалады. Фосфорно молибден қышқылымен сары тұнба түзіледі. Бұл эфедринді анықтау кезіндегі жүргізілетін реакциялар. Микрокристалдық реакциялар. Драгенуров реактивімен жұқа ине тәріздес кристалдарын түзілуі және қою қоңыр түсті ретсіз тақта қалыптардың пайда болуы байқалынады. Яғни қою қоңыр түсті пластиналардың пайда болуы. Рейнекке тұзымен сирен түстес шөгінді тез пайда болады. Тек бұрышты тақталардың өсінділерінде тұрған кезде кристалдан. Физикалық химиялық әдістер, инфрақызыл, ультракүлгін спектрлерімен, ультракүлгін спектрі 0,5% эфедриннің сулы ерінісі, 3 максимумда 251-де, 257-де және 263 нанометрде және 2 минимумға ие болып табылады. Жоғарғы эффективті сұйық хроматография және газ хроматография. Токсикологиялық мәніне келетін болсақ, адреналин әсеріне ұқсас, бірақ төзімді адреномиметиктер тобына жатады. Орталық жүйке жүйесін айтарлықтай қоздырады. Ол бронх демікпесін және басқа аллергиялық ауруларды емдеуде, қан қысымын төмендетуде, көз тәжірибесінде есірткімен улану және ұйқыға қарсы таблет бар үшін қолданылады. Ас қорыту жолына тез сіңеді. Қандағы ең жоғары концентрация сағатына 2-3 сағат парентералды басқарумен алғаш 12 сағаттың ішінде несеппен өзгермеген жайды 75%-пен, ал толығымен 24 сағатқа дейінгі мерзімде алынады. Селективті отты әсер нейротоксикалық психотропты болып табылады. Зат алмасудың негізгі бағыты оның деметилизациясы. 70-80% несеппен өзгермейді.
ересектер үшін өлім дозасы 2 грамды құрайды, 3 жасқа дейінгі балалар үшін 200 миллиграмм. Белгілері жүрек айнуы, құсу, бас ауруы, мазасыздық, терлеу және тағы басқа. Эфедрон оны наркотизация мақсатында қолдануға болады. Эфедрон. Эфедронды жасырын дайындау үшін эфедринде дәрілік препараттар және олардың негізіндегі заттар да қолданылады. Эфедринді эфедронға дейін тотықтыру, калий перманганатымен сірке қышқылы, сонымен қатар күкірт қышқылы қатысуымен калий дихроматымен бірге жүреді. Негізі майлы сұйықтық болып тұрады эфедрон. Эфедронды оқшаулауға келетін болсақ, сулы ерітінділерден натрий карбонатының pH-ы 11. Гетин ерітіндісімен сілкілеп, натрий бикарбонатының pH-ы 8.5 қаныққан ерітіндісімен бөліп алу жақсы болып тұрады. Бұл көміртек оксидінің бөлінуіне алып келеді. Бұл экстракцияны қиындатады. Ол күшті қышқылдар, гидрохлоридтер, сульфаттар, тұздар түрінде тұрақты болып табылады. Эфедронды экстракциялау үшін хлороформ немесе дихлоридтан жасырын лабораторияда алу үшін толығырып қолданылады. Бөлгіш воронкада сілкініңіз эфедрон негізгі органикалық қабат болады. Осылай эфедронды оқшаулау әдістері жүргізіледі. Анықтауына келетін болсақ, мыс тұздарымен және күкірт сутекпен реакция жүргізіледі. 2-4 динитрохлорбензонмен, калий ферритцианидпен әсер еткені сілтілеп отырады. Эфедрин және эфедрон бензальдегі түзде отырып ыдырайды. Иісі ащы миндаль. Инфрақызыл және ультракүлгін спектрлермен жұқа қабатты хроматография, жоғарғы эффективті сұйық хроматография. Бұл эфедронды анықтау жоқ. Метаболизмге келетін болсақ, ағзада 50-60%-ға дейін эфедринге айналады. Өзгертілмеген күйде 15-30% болып табылады. Ағзадан 12-13 сағат көлемде шығарылады. Метаболиті норефедрин болуы мүмкін. Амфетамин. Синонимдер бұл фенамин, ацетадол. Химиялық атауына келетін болсақ, альфа-метилфеникиламин болып табылады. Қасиеттері бұл негізгі қасиетке тән. Балқу температурасы 200-200 градус Цельсийде. Ерігіштігі бұл суда 1:50 қатынасында. Этанолда жақсы ериді, хлороформда жақсы ериді, диэтил эфирінде жақсы ериді, амфетамин минералды қышқыл ерітінділерінде ериді. Сапалық реакцияларына келетін болсақ, Либерман реакция. Қызыл-қызыл сары түс береді. Марки реактивінде сұр көк түс береді. Нигидринде алқызыл, қызыл сары түс береді. Ультракүлгін спектрометрия. Сулы ерітінділер максимум 251, 257, 263 нанометр. Инфрақызыл спектрометрияда бұл пик мәндерінің жылтылу аймақтарында 700, 140, 1495, 1090, 1605, 525 сипатқа тән болып келеді. Масс спектрометрияда 44, 91, 40, 42, 65, 45, 39, 43 жұту аймақтарын тән болатын болса, жұқа қабатты хроматографияда эректің мәні 100-ге тең болады. Жүйеде циклогексан толуы диэтиламин. Циклогексаны 75, толуы 15, диэтиламин 10 миллилитр қатынасында алатын болса, силифолда. Хлороформ метанолда 90-10% қатынасында миллилитр алатын болса, метанол мен аммиакты, метанол 100, аммиак 1.5. Метил этил кетон, диметил формамид аммиак изопропанолда 130, 19, 1, 30 миллилитр қатынасында 49 силифолда. Этил ацетат 85 миллилитр болса, метанол 10, аммиак 5 миллилитр болатын болса, бұл 66 силифолда. Марки реактивмен Драгендорф реактивмен өңдеуді жүргізеді. Калий перманганат ерітіндісімен нингидринмен жүргізеді. Кейбір синтетикалық психотропты және наркотикалық заттар, бұл химиотоксикологиялық талдау. Фенотиазин туындылары мысалы. Фенотиазиннің метаболизм сібір нұсқасына келетін болса, бұл
гидроксидтену бүйір түзбегіндегі мұндағы азоттың тотуы. Әрбір азот, әрбір азотпен тотуы. 150 түрлі метаболит түзілу мүмкін бұл реакция. Метаболизм сұбанысы қалысында көрсетілген. Фенотезиндердің идентификациясы. Түрлі түсті реакциялар. Марки, Фреди, Манделин, Эрман реактивтермен концентрлі қышқылдармен. Күкірт, азот, хлор, сутек қышқылдармен. Темірш валентті хлорид ерітінісімен тән түстер түсіледі. Микрокристалдық реакция бұл аминазин алтын хлорлы сутек қышқыл ерітінісімен жүргізіледі. Жұқа қабатты хроматография пластинкаларына бұл силкл, фол, сарфил, пластинкалары қолданылады жұқа қабатты хроматографияда. Жүйелерге келетін болса бұл бензол, диоксан, аммоний гидроксид ерітіндісі. Яғни бензол 60 мл, диоксан 35 мл, аммоний гидроксид ерітіндісі 25% 5 мл. Осы жүйелерді қолдануымызға болады. Метанол мен этанол аммоний гидроксид ерітіндісінде 101 қатынасын алсақ болады. 25% аммоний гидроксид ерітіндісімен метанол этанол 101. Өңдеуші реактивтер ретінде драгендорфты аламыз. Онда қою дақтарын пайда болады драгендорф. Марки реактивмен сипатты түс береді. Концентрлі күкірт қышқылмен сипатты түс береді. Концентрлі хлор қышқылмен құрамында 30% құрамында 3% натрий нитритті ерітіндісі бар, 0,5% спектрофотометрияда. Аминазин күкірт қышқылы ерітіндісімен 0,1 молялды. 255 және 307 нанометр сульфоксид. 230, 265, 285 және 400 нанометр көрсетеді. Аминазин. Дипразин хлорлы сутек қышқылы ерітіндісімен 0,1 молялды. 249 және 300 нанометр. Теоридазин хлор сутек қышқылы ерітіндісімен 0,1 молялды. 251 және 310 нанометр. Аминазиннің масс спектрі. Бутарфанол. Бутарфанолдың түрлі түсті реакцияларына келетін болса, маркеме қара түс береді, фредиде сары түс береді. Азот қышқылында сары түс береді, либерман реактивімен қара түс береді. Темір шықларида ертінісімен 5% түс бермейді. Жұқа қабатты хроматографияда. Бұнда пластина алынады. Сарпфил пластинасы. Жүйелерге келетін болсақ, гептан және ацетон. Екіде бір қатынасын. Этилацетат, этанол, аммоний гидроксид ерітіндісі 25%. Этилацетат 17 мл, этанол 2 мл, аммоний гидроксид ерітіндісі 25% 1 мл алатын болсақ, сонда тауыл ацетон, аммоний гидроксид ерітіндісі 25% 24 тауыл, ацетон 25 және 25% аммоний гидроксид ерітіндісі 0,15 миллилитр. Жалпы көрінісі қандай пайда болады? Криозол күлгін ерітінді 0,14%. Көк бояу түседі, сосын драгендорф реактивімен қызыл сары түске ауысады. Түрлі түсті реактивтер. Ультракүлгін спектрофотометрия болады. Хлор сутекті қышқыл ерітіндісінде 0,11 молялды 258 нанометр, натрий гидроксид ерітіндісінде 0,11 молялды 300-301 нанометрде бутарфанол көрсетіледі. Бутарфанолдың масс спектрі. Декстро метарфан. Түрлі түсті реакциялар. Маркеме күлгін түстеді. Фредиді ашық жасыл түстеді. Азот қышқында сары түстізеді. Жұқа қабатты хроматография пластинада сарфил қолданады. Жұқа қабатты хроматографияда. Жүйелерге біз 9 мл хлорофол болса, 1 мл ацетон, яғни 9-да 1 қатынасы. Хлорофолдан 70 мл алса, бутанолдан 40 мл, 25% аммоний гидроксид ерітіндісінен 5 мл алса. Осындай қатынасы. Келесі диоксан.
35 миллилитр. Бензол 60 миллилитр болса, 25% аммоний гидроксид ерінісі 5 миллилитр. Жалпы көрінісінде драгендорф реактивы болды. Түрлі түсті реактивтер. Ультракүлген спектрофотометрия хлопсутекті қышқыл ерінісінде 0,1 мониалды 278 нанометр. Этанолды 281 және 289 нанометр көрсет. Декстран метарфан. Үш метоксий, 17 метил, 9А, 13 альфа, 14 альфа, морфина. Декстра нетарфаны масспектр. Синтетикалық наркотикалық аналитиктер опиоидтар. Фентанил. Опиоидты анальгетик. Куатты агонист. Мю опиоидты рецепторлар. Негізінен анестезиологияда анальгетик ретінде қолданылады. Бұрын нейролепті анальгезияда нейролептиктермен біріктіріліп, таламанол препаратымен араластырған құрамда қолданылады. Ресейде ол заттар екінші тізімге енгізілген. Метадон. Опиоид топтарының синтетикалық дәрілік препараты. Анальгетик ретінде қолданылады. Сондай-ақ есірткіге тәуелділікті емдеуге қарсы қолданылатын препарат болып табылады. Ресейде метадон заттарын бірінші тізімге енгізіліп, айналымға тыйым салынған заттарын енеді метадон. Промедон, триметпириден. Түрлі түсті реакциялар марки реактивіне қызыл күлгін түс береді. Микрокристалдық реакция ализарне қышқылымен. Жұқа қабатты хроматографияда пластина сульфид болады. Жүйелерге келетін болсақ, бұл 9 мл хлороформ, 1 мл этанол, метанол аммоний гидроксиді, ерітіндісі 25%, 100 мл болса, 1,5 және басқалар қолданылады. Көрінісі драгендорф реактиві мен марки реактиві. Ультракүлгін спектрофотометр хлорсутекті қышқыл ерінісінде 0,1 мониалды 251, 257 және 263 нанометрді көрсетеді. Промедолдың ультракүлгін және масс спектрі.